Halkımızda atadan mal qalğanşa tal qalsın degen danalıq söz bar. Orman bizdin bağa jetpes baylığımız. Halkımızdın en dauleti. Alayda son uaqtta orman örtü jiyilep ketken özderiñiz de bilesizdir. Ulttık statistika bürosunun mälimetine sensek, son 5 yılda orman örtünün sanı 2,5 esе öskön eken. Kıstın kakağan ayazı men burkağan boranında, jazdın aptap ıstığında, tabiğattın osınau keremet sıyın közdün karaşığınday korğaytın mamandık yerleri var. Bugün sol batırlardın töl merekesi, Kazanın 3-ci jeksenbisi orman şaruaşılığı kızmetkerlerinin Күні. 24 кезе тарнасында сұхбат бағдарламасы мен Жансая Қожахмет армысыздар. Ендіше бүгінгі сұхбатқа шақырған қонағымыз бенде. Таныс болыңыздар. Бүгін біздің студиямызда қонақта Қазақстан Республикасы Экология және табиғи ресурстар министрлігі Орман және өсімдіктер әлемін өндіру және пайдалану басқармасының басшысы Азамат Әбуов мырза, қош келдіңіз. Азамат мырза, енді кәсіби төл мерекелеріңіз құтты болсын. Рахмет. Бірінші сұрақты осы Мерекел көңілгүйден бастайықшы. Негізі орман шаруашылығы қызметкерлері өздерінің кәсіби мерекесін қалай атап өтеді жыл сайын? Негізі тарих бойынша бұл мереке 42 айында тойланатын. Бұл біздің мерекеміз негізінде өрт қаупы кезеңі біткен кезде, саябырлағанда, иә, қар түскен кезде осын бәрі жұмыстар. Өйткені біз өрт қаупы кезеңінде ормандарды қорғау, орман өрттерін жібермеу үшін үлкен жұмысты жүргізеді де. Ал той-тойлайтын уақыт жоқ. Той-тойлайтын уақыт жоқ. Ал осы кезде қар түсіп, өрт қаупі кезеңі біткен кезде дегенде, бұл тарихи бұрыннан келе жатқан орманшылардың тойлайтын мерекесі бұл. Түсінікті. Азамат мырза, енді соңғы кездері шынымен де елімізде орман өрті көбейіп кетті. Қазіргі таңда елімізде қанша орман бар? Ормандардың өсу динамикасы бар ма деген статистикалық мағлұмат бар ма? Иә, қазіргі таңда орман өрті көбейгенмен орман өртінің жалпы алаңдары азайғанын көрсетеді. Ол біздің орманшылардың жұмыс жасауының, тез әрекет жасауының көрсеткіші. Және қазіргі таңда біздің орман қорының аумағы 39 миллион гектар болып келеді. Оның ішінде 13,7 миллион гектар ол орманмен көмкерілген жерлер. Қазіргі таңда енді соңғы 4 жылда қарағанда біздің орманмен көмкерілген жерлеріміз 267 мың гектарға ұлғайған көрсетеді, статистика көрсетеді. Бұл орманымызды көбейту бойынша, орманымыздың аумағын үлкейту бойынша қарқынды жұмыстар жүргізіліп жатыр қазіргі таңда. Біз енді Қазақстан өзіміз айтамыз ғой, аз орманды мемлекеттердің қатарына жатамыз деп. Қазіргі таңда біздің республикамыздың аумаққа қарағанда ормандылық 5% ғана құрайды қазіргі таңда. Олай болса, Азамат мырза, қараңызшы, орман шаруашылығы саласының құрылымы, соған келейікші, құрылымы қандай? Я қазіргі таңда орман шаруашылығы біз айтамыз ғой, екі уровеньде, ол жергілікті атқарушы органдарда және экология министрлігінің қарамағында. Қазіргі таңда орман қорығының басым бөлігі ол 74%, шамамен 74% ол осы облыс жергілікті атқарушы органдар, ол облыс әкімдіктерінің қарамағында. Олардың қарамағында 122 орман шаруашылығы мекемесі бар. Лесхоз дейміз ғой, сол лесхоздар бар. Және қалған 25% ол экология министрлігінің қарамағында. Экология министрлігінің қарамағына көбінесе ол ерекше қорғалатын табиғи аумақтар кіреді. Ол 14 ұлттық табиғи парк, 10 қорық және 7 резерват басым бөлігі соларға келеді. Және орман селекциялық тұқым орталығы бар. Және бізде ботаника институты осы орманшылар Казнилха дегеніміз ол агролесомелиорациялық институт бар. Және кәсіпорындар бар, ол жасыл аймақ деген кәсіпорнымыз бар, ол болса Астананың төңірегінде жасыл белдеуді өсірумен айналысатын кәсіпорын.
Және Қазақ орман орналастыру кәсіпорны бар. Ол осы барлық орман саласында жобалау орман орналастыруды жүргізеді, жобалауды жүргізеді. Осы орман шаруашылығын қайтып жүргізуді жобаларын жасайтын мекеме болып табылады. Және селекциялық орталық деп айтқанымыз ол отырғызу көшеттерді жақсы стандарттық көшет материалдарын өсірумен айналысатын мекеме. Және авиация мен орманды қорғау кәсіпорны бар. Осының бәрі орман шаруашылығын структурасы жалпы атап өткен кезде осы мекемелер. Енді бірталай кәсіпорындар бар екен, орман шаруашылықтары бар екен, мекемелер де бар, жаңағы жобалайтын, оны жүзеге асыратындары да бар. Солардың ішінде қанша осы орман шаруашылығында қызмет атқаратын қызметшілер саны белгілі ме қазір? Иә, қазіргі таңда. Негізі бұл сұрақтың төркіні сіздердің шаруашылықтарыңызда, орман шаруашылығы саласында кадр тапшылығы мәселесі бар ма? Қазіргі таңда орман шаруашылығы саласында шамамен 17.500 адам жұмыс жасайды. Оның ішінде штаттық жұмысшылар ол 12.000-нан астам, бұл штаттық жұмысшылар осы орман шаруашылығында. Және қалған 4.000 адам ол штаттан тыс жұмыскерлер, қызметкерлер болып табылады. Кадрлық тапшылық ондай сұрақтар болған. Қазіргі таңда енді біз айтып өттік қой, осыға дейін де қазір орман шаруашылығы жұмысшыларының әлеуетін арттыру бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Былтырдан бері осы штатқа кіретін жұмысшылардың жалақылары көтерілді. Ол үстеме жалақыларына 100% үстеме ақы қосу тетігі енгізілген болатын. Сол арқылы былтырғы жылы штаттағы осы денсаулығына және өміріне қауіп төнуі мен байланысты жұмыс атқаратын жұмысшыларға осындай үстеме ақы төленеді. Және биылғы жылдан бастап осындай үстеме ақы штаттан тыс жұмысшыларға, ол орман өрт станцияларында жұмыс жасайтын штаттан тыс жұмысшыларға дәл осындай үстеме ақы қарастырылған болатын. Осы тетіктерді енгізуден кейін қазіргі таңда осы орман шаруашылығына қызығушылық артты жұмысшылардың несінен. Және кадр тапшылығы ақырында осы мәселе шешіліп жатыр. Жас мамандар қаншалықты жиі тартылады сіздерге? Оқу бітірісімен бірден орман шаруашылығы қызметкер атанам дейтіндердің қатары көп пе? Қазіргі таңда осы сол соңғы нелерді қарап отырсақ, статистика қарасы, иә, жастар қазір осы орман шаруашылығы саласына қызығушылық танытуда, орман шаруашылығы саласына келуде. Көбінесе осы мамандар осы орман орналастыру кәсіпорында соған қызығушылықтан танытады. Өйткені бұл осы орман орналастыруды үйренген орманшылар, бұлар осы орман шаруашылығының бәрінесін үйреніп келеді деп айтамын. Бәр сатысын үйреніп келеді. Иә, қалай орман шаруашылығы жүргізіледі, қалай осы кузница кадров дейді, сол негізі кәсіпорнына көп қызығушылық танытады. Дұрыс, ағай, жоғарыда өзіңіз айттыңыз, мына қызметкерлердің әлеуетін арттыру, олардың жалақысын көтерумен байланысты, оған қатысты жаңа жұмысшылардың да тартылуы соған байланысты деп. Бірақ енді қазіргі таңда сіз де мен де білеміз, міндетті түрде егер қызметкердің әлеуметтік жағдайы қарастырылған болса, яки оның тұрмысы, тұратын жері, болмаса бала шағасының орналасуы, оның жаңағы отбасы мүшелерінің толыққанды жан жақты орналасқандығының белгісі ретінде сіздерде қандай жағдай қарастырылған? Негізі мемлекет тарапынан сіздерге көрсетілетін қандай жағдайлар бар ма негізі? Осы не бойынша біз жұмыс қазір жүргізудеміз, бірақ мемлекет тарапынан қазіргі таңда біз ана дипломмен ауылға деген бағдарламасы, сол бағдарламаға осы орманшыларды қосу бойынша жұмыстар жүргізіп жатырмыз. Және де сіз атап өткендей тұратын орынжай, осы тұратын үйлермен қамту бойынша ол мәселе шешілмеген, бірақ алайда бізде кордон дейміз, ол кордондарда ауылдан алыс тыс орналасқан жерлерде осындай кордондарда біздің орманшылар тұруға мүмкіндік бар. Ал кордондардағы өмір сүру деңгейі қалай негізі?
жағдай жасалған ба ол жерде қызметкерлерге? Кордон дегеніміз кәдімгі ауылдағы үйлеріміз ғой, сол. Енді ол жаққа жас маман өзінің отбасын, кішкентай баласын, үйіндегі үзіліп отырған әйелін апару үшін ол жерде жағдай қарастырылу керек, иә? Су, жарық деген сияқты бұл бастапқы. Я я жарық бойынша ол мәселе ол осы не бойынша мәселелер бар, бірақ жарықпен біздің кордондар көбі жабдықталған. Бірақ демеуш тартасыздар ма сіздер осы жағдайлар жақсарту үшін? Демеуші біз бизнес сектор өкілдерім бизнес сектор мен болғанда біз ана халықаралық ұйымдармен жұмыс жасаудамыз. Бізде Proon organizasyası olsa kardonlar boyunca na orman örtü söndürü stansiyaların salı boyunca su boyunca kömek körsetedi. Köbinesi olsa halkarlık uyumdarmen jumış jasaymız demeuşlik boyunca. Özimizdin elimizdegi azamattar kömektespeydi mi? Qazı bizdi körüp oturgan körmendердин arasında belki orman şaruaşlığına, orman şaruaşlığının içinde kizmet ettiğin azamattarga jan aşıtın azamattar bolsa aytarıñız bar bolot. Bul osunday ürdüs osı Semey ormanında ört bolgandan keyin Semey ormanına osunday kömek körsetilgen bolatın. O jerde osı biznes ökülderi neleri osı техника boyunca, рациялар беру boyunca, kiyimder kiyim алып беру boyunca osunday kömek körsetken bolatın. Bunu sırap oturgan sebebim Azamat Mırza, eger kez kelgen azamattın turmusu, onun alumettik jağdayı karastırılgan bolsa, jan jaqtı, ya? Onda onun jumıs tögü de ıntası bolat, dürüs koy, ya? Sol sebepte de eger kazı bizde körüp oturgan azamattardın içinde darhan, köngülü, ken, қол ашық жандар болса, орман шаруашылығы қызметкерлеріне көмектесем десеңіздер де мархабат. Ондай азаматтарды біз қашанда қуана қарсы аламыз. Yeah, біз бірге жұмыс жасауға дайынбыз. Әлбетте. Сонда ғана біздің орман шаруашылығы өркендеп, оны қорғауға деген қызметкерлердің ынтасы одан сайын артатын шығар. Иә, yeah, дұрыс айтасыз. Енді қараңызшы, ормандардың аумағын көбейту мәселесі қалай қарастырылып жатыр қазіргі таңда? Yeah. Өртенген жерлер бар, өртенген аймақтар бар. Олардың орнына қайтадан орман отырғызылады ма? Қашаннан қанша уақыт өту керек? Иә, yeah, біріншіден атап өтетін мәселе қазіргі таңда осы президентіміздің тарапынан, үкімет тарапынан осы орман саласына үлкен назар аударылып жатыр. Bu yıl boyunca osu ormandardı ülke orman aumağın ülkeytü boyunca ormandı jerli, orman kor jerinde ağaş egu boyunca prezidentimizden bir qatar tapsırmalar berilgen boladı. Ol tapsırmaların biri 2 milyard ağaş orman korunda otırgızu boyunca jumıslar jürgizip jatır. Qazırgı tanda bul jumıs boyunca bizdin bağıns duyumdarmen jäne jergilikti atkarış uyumdarmen keşen josparlar bekitilgen bolatın jäne osı tapsırmanı orındau merzimi 27 jılga deyin uzartılgan bolatın. Qazırgı tanda osı keşen josparlar özektendirilip bizben kelisip jäne osı keşen josparlar boyunca jumıs atkarılıp jatır. Nakty keyispen aytatın bolsak mısalı Kostanaydagı Aman Qarağay, Әулиекөлдің маңы өртенді. Ол жердегі бұрын жайқалып тұрған орман қазір орны ойсырап тұр. Сол жерге орман ағаштары қашан отырғызылады? Көшеттер отырғызылады ма? Иә, өкінішке орай осы сіз айтып отырған осы соңғы 2 жылда үлкен орман өрттер орын алды. Ол бізде Қазақстанда ғана емес, өзіңіз көрсеңіз осы әлемде болып жатқан үлкен не ол? Үлкен мәселе. Үлкен мәселе болып жатыр осы орман өрттері деген. Ондай орман өрттері Америкада да, Турцияда да, Грецияда да сондай орман өрттері орын алып жатыр. Қазіргі таңда Қостанай мен Семей орман резерватында осы өртенген ағаштар, біріншіден біз осы ормандарды салу үшін өртеніп кеткен ағаштарды тазалау бойынша жұмыстарды жүргізу керекпіз. Сол алаңдарды тазартып алу керекпіз сол ағаштардан. Қазіргі таңда осы жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бұл ағаштардың бәрі тазартылып біткеннен кейін бұл жобалау жұмыстары жүргізілетін болады. Жобалау жұмыстарынан кейін ағаш көшет отқызу бойынша жұмыстар басталады. Көп рахмет сізге. Уақытта осымен зола өте шықты 15 минут уақытымыз. Сұхбат бағдарламасына келіп, арнай уақытыңызды бөліп,
тушымды ой тарқатқаныңыз үшін айтар алғысым шексіз. Қымбат көрермен, естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямызда Қазақстан Республикасы экология және табиғи ресурстар министрлігі орман және өсімдіктер әлемін өндіру және пайдалану басқармасының басшысы Азамат Әбуов мырза болған еді. Мен сіздермен келесі эфирге дейін қоштасам, аман болыңыздар.